Қыста оттегі жетіспеушілігі салдарынан балықтардың қырылуына жол бермеу мақсатында Сырым ауданында акция өткізілді. Аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері мен Сырым жастары қоғамдық бірлестігінің еріктілері бірлесіп, Өлеңті өзенінің бетінде қалың мұзды ойып, қамыс бумасын салды. Жазда жағаға жоламайтын балықтар қыста осындай арнайы ойықтарға шақымдайды. Мұзбен қардың қалыңдығынан су маржандарының тынысы тарылады. Сондықтан сырымдықтар су айдынның әрбір гектарынан 10 ойық ойып қамыс болмасын салды. Бұл ойықтың қатып қалмауына және ауаны өткізуге мүмкіндік береді. Өленті өзені бойында балықтарға ауа жіберу акциясы жүріп жатыр. Ауа жіберу балықтарға мақсаты мұз астындағы балықтардың ауамен демалуы, және де қырылып қалмауы. Қазір Өлеңті өзеніндегі мұздың қалыңдығы 75 сантиметрге дейін жеткен. Бұл ондағы өттегі қорын азайтып, балықтардың жаппай қырылуына әкелуі мүмкін. Өлеңті өзенінде бүгін міне қарап отырмыз. Мұздың қалыңдығы 70-75 сантиметр шамасында. Соған қарамастан біздің еріктілер тобымыз белсене көмек көрсетіп жатыр біздерге. Күн райының қолайсыздығына қарамастан келіп, бесіне шара атқарып жатырмыз. Бұл енді шарамыз алдағы уақытта өз жалғасын табатын болады. Аталмыш акция алдағы уақытта Шідерті, Аңқаты және Бұлтұрты өзендерінде жалғасын таппақ. Гүлсарамара, Дәурен Қажы Ахметов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.